Өткен жылы жергілікті университеттен 1700-ден астам түлек түлеп ұшты. Оның 203-і серпін бағдарламасы бойынша білім алған. Жас мамандардың 80-ге жуығы өңірде жұмыспен қамтылса, тағы бір бөлігі магистратураға түсіп, оқуын жалғастыруда. Ал былтыр аталған жоба аясында тағы қанша жас қабылданған? Әріптесім Маржан Қасымбек біліп қайтты. Бұл бірінші курс студенті Бекмұхамет Сапархановтың университет қабырғасында түскен алғашқы суреті. Біз үшін жайғана фото болса, 19 жастағы жігіт үшін студенттік шақтың басталған күннен естелік. Карантин талаптарына сәйкес бозбала Петропавлға биыл қаңтарда келіпті. Сол кезде оқу ордасы офлайн режимге ауысқан болатын. Мен Тараз қаласынан осында Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетіне серпін бағдарламасы бойынша білім алуға келдім. Педагогикалық факультетте дене шынықтыру және спорт мамандығы бойынша оқимын. Үйреніп қалдым, өйткені Петропавл қаласы өте таза қала екен бір жағынан. Маған ұнады таза қала, сосын және де білім беру жағына келетін болса, ұстаздары да өте тәжірибелі ұстаздар екен. Бекмұхамет аз уақыттың ішінде солтүстіктің адамдарына да жиі құбылатын ауа райына да бауыр басып кеткендігін айтады. Болашақта осында қалып өз кәсібін ашуды армандайды. Ал қызылордалық Ақниет Сәрсенбайұлы аққайыңдар өлкесінің табиғатына ғашық болдым дейді. Ол орман шаруашылығы және орман ресурстары мамандығы бойынша білім алады. Қаңтардың 19-ына келдім. Құжат дайындап, құжат өткізіп, жатақханаға орналастым. Өзім алға қойған мақсаттарым көп бол мамандық бойынша негізі. Мен осыған қалап түстім негізі. Көбісі болады андай. Ойлайды, түсе салдым, балым жетпей қалды деп, ондай емес, мен осын қалап түстім. Жұмысымды әрі қарай алып кетіп, болашақ шар алып, осында ата-анамды көшіріп алып келуге тырсам деп ойдағыдай айта аламын. Білім алу үшін жоғары оқу орны, жаттығатын зал, тұратын жатақхана бар. Бір сөзбен айтқанда, тиісті жағдайдың бәрі жасалған. Студенттерге қойылатын талап біреу ғана. Ол елге пайдасы тиетін білікті маман атану. Студенттер өздерінің оқу процесіне бөлек уақытын тиімді өткізу үшін және қоғамдық шараларға студенттерді тарту үшін университет әртүрлі орталықтар арқылы студенттерімізді тартып отыр. Оның ішінде мысалға үш театр жұмыс істейді. Пилигрим, Кривое зеркало, Шаңырақ деген сияқты. Сонымен қатар студенттік клубтар, КВН, Жайдарман клубтары жұмыс жасайды. Өткен жылы университеттен 1700-ден астам түлек түлеп ұшқан екен. Жастардың басым бөлігі мамандығы бойынша қызмет етіп жатыр. Оның 203-і серпіндіктер. Серпін 2050 бағдарламасы арқылы білім алып және оқуды тәмамдаған студенттер көбінесе солтүстік өңірде жұмысқа қалады. Немесе мысалға былтырғы жылы 77 студент солтүстік Қазақстан облысында еңбекпен қамтылды. 90 студент, оның ішінде әрі қарай магистратурада оқуын жалғастыруда қазіргі күні. Сонымен қатар бізде білім туралы заңның 47-ші бабының 17-ші тармағы бойынша егерде жүктілікке немесе 3 жасқа дейінгі балалары бар студенттер болатын болса, олар жағдай жұмыстан босатылады. Бүгінде жергілікті университет қабырғасында серпін бағдарламасы бойынша келген 825 студент білім алады. Оның 90-ы оқуға былтыр түскен екен. Маржан Қасымбек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.